Қоқыстың көбеуі жаһан жұрты үшін үлкен проблемаға айналды. Қазақстанда бұл мәселенің шешімін әлі күнге дейін тапқан жоқ. Тек соңғы бір жылда коммуналдық қызметтер өңдеу компанияларына 4 миллион тонна қоқыс жеткізді. Оның тек 1 миллион тоннасы ғана кәдеге жарады. Ал әлемнің дамыған елдерінде қоқыс қалдықтарын сұрыптау және оны қайта өңдеу бір жүйеге келтірілген. Шетелдіктер оны құнды шикізат ретінде қарастырады. Олар қоқыстан арзан баламалы энергия көзін өндіріп қана қоймай, қоршаған ортаны тазарту процесін ойлап тапты. Қоқыстан құтылу үшін не істеу керек? Бүгін біз осы мәселе төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Армыстар эфирде өзекті. Елімізде қоқысты қайта өңдеп, кәдеге жарату жүйелі жолға қойылмаған. Салдарынан тұрмыстық қалдықтарды өңдеуісі алға баспай тұр, ал оның көлемі азаяр емес. Жылда жиналатын 4-5 тонна қоқыстың 4-тен 1 бөлігі ғана өңдеу зауыттарына жіберледі. Қалғаны полигондарда көмілген. Сарапшылардың есебінше, бұл орындарда 120-130 миллион тонна қалдық жатыр. Қазір қоқыстың 18% өңдеуден өтеді. 9 жылдан кейін бұл көрсеткішті кем дегенде 40%-ке жеткізу керек. Органикалық қалдықтардың бар екендігін ұмытпайық. Орташа есеппен қоқыстың 45%-ын кәдеге жаратуға қауқарымыз бар. Оны энергия өндіруге пайдалануға болады. Әзірге қалдықтың басқа түрін өңдейтін технология бізде жоқ. Статистикаға үңілсек, Алматы шаһарында ең көп коммуналдық қалдық жиналады. Екінші орында Қарағанды облысы болса, үшінші орын Нұр-Сұлтан қаласына тиесілі. Ал ең аз қоқыс Қызылорда өңірінде екен. Елдегі қалдықтардың 2 миллион тоннасы тұрғындардан жиналса, 411 тонна өндірістен шықты. 278-і далада, 61 тоннасы базарларда, шамамен 9% саябақтарда жатқан. Қалдықты азайту үшін биыл Қазақстанның 6 өңірінде қоқыс өртейтін зауыттар салына бастайды. Оған 180 миллиард теңге инвестиция құю көзделген. Жобаны жоспарлау кезінде қалдық ең көп жиналатын аймақтарға басымдық берілді. Тізімге Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтөбе, Қарағанды және Өскемен қалалары кірді. Бұл өндірістер 2024 жылы іске қосылмақ. Зауыттың әр қайсысында 70-120 жаңа жұмыс орны ашылады. Ал отандық экобелсенділердің пікірінше, мұндай зауыттардың ашылуы қоқыс мәселесін түбегейлі шеше алмайды. Керісінше, кәсіпорындардың жұмысы экологияға нұқсан келтіреді деп есептейді олар. Мен жаңа зауыттар туралы естіп таң қалдым. Өйткені біздің елде қоқыс стандартқа сай сұрыпталмайды. Кәсіпорындар араласып кеткен бүкіл қоқысты өртесе, ауамыз ластанатыны белгілі ғой. Бізде тағы бір экологиялық апат басталады. Өкінішке қарай, қарапайым халық арасында қалдықтарды сұрыптау мәдениеті әлі күнге дейін қалыптаспаған. Еліміздің қай өңіріне барсаңыз да қоқыстың әр жерде шашылып жатқанын байқауға болады. Ірі қалаларда орнатылған сары, жасыл және көк контейнерлерде тұрмыстық қалдық араласып жатыр. Оны түрлі жәшікке салу көптің ойына да кіріп шықпайды. Сол себепті біз өз санамызды өзгертпегенше мемлекет тарапынан атқарылып жатқан шаралар айтарлықтай нәтиже бере қоймас. Назарларыңызға рахмет, эфирде келесі жүздескенше.